Сәлем достар, бүгін біз сіздермен француз революциясын талдайтын боламыз. Жақсы, кеттік бастайық. Француз революциясы ол 1789 жылы басталған. Бұл 18 ғасырда міне 3 кезеңнен тұратын революция. Жалпы француз революциясының ең бірінші кезеңі 1789 жылдың шілде айында болады. Яғни ол Бастилияны басып алу оқиғасы. Мына бір сурет бойынша көрсеңіздер болады. Және революцияның басты мақсаты ол абсолютизмді құлату керек болды оқушылар. Яғни абсолютизм жойылып, оның орнына конституциялық монархия орнаған болатын. Бұл монарх мемлекет басшысы болады және оның билігі заңмен, яғни конституциямен шектеледі екен. Басқарудың дәл осындай формасын қолдайтындарды конституционалист, монархист деп атайды. Енді француз революциясы міне Европаның осындай бір оңтүстік бір батыс бөліне жақын жатқан Франция мемлекетінде басталды. Кейін басқа да Еуропа елдеріне таралып кетуіне қауіптенген Пруссия мемлекеті, яғни Германия, сосын Австрия мемлекеттері екеуі бірігіп Францияға алғаш коалиция, яғни әскери одақ құрған екен. Және революция барысында 1789 жылы құрылтай жиналысы болады. Ол кезде қабылданған маңызды актілер шіркеу ондығы, жеке жер феодалдық міндеттіліктер алынып тасталған болатын. Яғни жер міндеттіліктері тек сеньорлардың жеке меншігі деп жарияланды. Сөйтіп 1789 26 тамызында Францияда маңызды құжат қабылданды, адам және азамат құқықтарының декларациясы деп аталады. Ол құжат бойынша жарияланған басты қағидаттар ағартушылық идеялары, халық еркіндігі және заң алдында барлығының тең екендігі айтылған болатын. Яғни революцияның ұраны сондай: еркіндік, теңдік, ағайындық деп айтамыз оқушылар. Яғни француз халқы еркіндікті қалады, яғни абсолютизмнен шаршаған болатын. Сөйтіп 1790-91 жылдар революция жалғаса берді, жалпы 10 жылға созылған. Сол уақытта мынау сословиелік артықшылықтар, дворяндық атақтар, дворяндық мұрагерлік, яғни ақсүйектердің жалпы мәртебесі жойылған болатын. Яғни заң алдында барлығы теңестіріліп жатыр. Тәуелсіздік қабылданды, кәсіпкерлік, мемлекеттік тәртіп, цех жүйесінің тәртіптерінің бәрі жойылып, мемлекет 83 департаментке бөлінген болатын. Арнайы осындай бір құрылтай жиналысы арқылы. Жақсы. Және революция кезінде 89 жылы ұйымдастырылған орасан зор маңызды клуб бар, ол Яковшілер клубы. Немесе оларды француз конвентінің сол қанат деп атайды. Француз буржуазиясына қатысқан ең бір солшыл адамдар, яғни олардың шығу тегі қалай болды? Жаңағы әулие Яков шіркеуінің кітапханасында олар өздерінің жиналыстарын өткізіп отыратын. Сондықтан олар Яковшілер клубы деп аталады. Оның жетекшісі танымал тұлға Максимилиан Робеспьер. Одан бөлек Д'Антон, Жан-Поль Марат есімді тұлғалар кіреді екен. Енді революция кезінде көптеген газет, журналдар, мерзімді басылымдар пайда болады. Сонда бір басты газет «Халық досы». Авторы Жан-Поль Марат деген кісі. Жақсы, енді 1791 жылы Францияда құрылтай жиналысы буржуазиялық конституциялық монархияны бекіткен конституцияны қабылдаған екен. Және содан кейін мынау 16-шы Людовиктің көптеген туысқандары, роялистер, король жақтайтын адамдар елден қашып кетеді. Соған байланысты 1792 жылы көшіп кеткен, яғни эмигрант роялистердің мүліктерін тәркілеу туралы декрет шығарылады оқушылар. Осындай екен. Сонда оқушылар, бұл француз революциясының тарихи мәні неде? Европада феодалдыққа қарсы күресті, абсолютизмге, Европаның оянуына түрткі болған екен. Сөйтіп Австрия мен Германиядағы абсолютті монархтар қатты уайымдады өзінің халқынша, француздар секілді, оларға да қарсы бір көтеріліс жасап кетуі мүмкін деп қауіптенген екен. Сөйтіп Австрия мен Пруссия Европада ең бірінші болып, осы Францияға қарсы не істейді? Әскери одақ құрады. Енді сол кезде мынау француз халқы 1792 жылдың 13 тамызында революцияны жаңа бір екінші кезеңін бастайды. Жаңа айттық басында, 3 кезеңге бөлінеді деп. Мына бір екінші кезеңінде болған басты оқиғалар француз халқы армандаған, аңсаған мақсатына жетті. Яғни олар монархияны жойды. Қалай жойды? Көтерілісшілер, мынау монарх, яғни король Тюильри дейтін сарайды басып алады. Сол жерде 16-шы Людовикті тақтан түсірген болатын. 16-шы Людовиктің тақтан түсірілуімен Францияда не басталады? Яғни революция екінші кезеңі басталып, жаңағыдай Франция бізде
республика болып жарияланды. Және жаңағы Франция қарсы құрылған екеуі бар ғой, Австрия мен Пруссия. Бұл екі елдің де әскерін 1792-ның 20 қыркүйегінде француздар өздерінің жерінен қуып шығады. Арнайы қандай шайқасы бойынша? Вальми шайқасы бойынша. Жақсы. Осылай 1792 жылы Францияда ұлттық конвент өзінің жұмысын бастады. Және осы уақытта конвент корольдің билігін жоямыз, оның орнына Францияны республика деп жариялаймыз дейтін декрет қабылдайды. Сонда 1792 жылы республика болып жарияланған мемлекет Франция алғашқы республика құрылды. Сөйтіп бізде конвент өз жұмысын бастайды. Бұл кәдімгі бас штабтар секілді жиналыс түрі. Сол қанаты, орта, оң қанаттары бар. Сол қанатын таулар деп атаған, немесе екінші атауы Монтаньяр, орталығы конвенттің батпағы, оң қанаты жерондықтар. Енді давайте бірінші мынау не үшін сол қанаты Монтаньяр немесе тау деп аталды? Өйткені мынау конвент отырыстарында тау секілді биік орындықтарда отырғандықтан жаңағы Монтаньярлар немесе таулар деп атаған. Немесе бұлар Яковшілер клубы, жаңағы Робеспьер, Дантон, Марат деген тұлғалар. Ал конвенттің ортасы батпағы, өйткені олар ешқандай топта болмады, құрамында тек 500 депутат бар. Ал оң қанатын жерондықтар деп атау себебі олар Жеронда аймағынан шыққан депутаттар. Міне оқушылар, осындай үш қанатын қарап алыңыздар. Енді осы конвент соты, жаңа сол қанаты бар, ортасы, оңы бар, барлығы бірігіп, 16-шы Людовик бұл революцияға жаңағыдай қатысты ең бір айыпты тұлға деп танып, оны өлім жазасына бүкіл халықтың көзінше осылай басын шапқан болатын. Өлім жазасына кесіледі. Осыдан кейін Францияда бірақ революция әлі тоқтаған жоқ, жалғасып жатыр, себебі кедейлердің жағдайы мәз емес. Революцияға байланысты халықтың экономикасы нашарлап кеткен. Азық-түлік проблемасы бар. Кедейлер бір зат сатып алайын десе, жыл сайын, не только жыл, жалпы ай сайын баға қымбаттап жатыр. Тұрақты баға жоқ. Сол себепті мынау халықтың арасынан кедейлердің мұқтажын қолдап, Жак Ру мен Жан Варле дейтін тұлғалар шыққан екен. Енді Жак Ру, Жан Варле олар саудагерлерге қарсы шығады. Айтады, тұрақты баға орнатыңдар дейді. Кедейлердің жағдайын жасаңдар деп айтады. Бірақ саудагерлер бұл адамдарды құтырғандар. Бұлар құтырғандар. Біздің қойған бағаға бұлар жаңағыдай есіріп, біздің айтқанымыз жасамайды деп атаған екен. Негізі құтырғандар деп айтылған адамдар негізі құтырмаған. Олар қала кедейлерінің мүддесін қорғап, революцияға қатысқан батыл адамдар деп айтамыз оқушылар. Енді жақсы, жайменде бізде революцияның 3-ші кезеңіне келеді оқушылар. Ол 1793 жылдары 94-ге дейін созылған. Ол уақытта билікке мынау Яковшілер келген болатын. Жерондықтарды жояды. Сөйтіп француз революциясының ең бір жоғары кезеңі Яковшілер кезеңі басталды, яғни Робеспьер кезеңі. Олар басында халықтың мүддесіне кіру үшін, халықтың сеніміне кіру үшін аграрлық проблемаларды шешіп береді. Тіпті мынау жерлерді, эмигранттар бар ғой, роялистер, корольдің адамдары, солардың жерлерін аздаған үлестермен сату туралы 10 жылдың ішінде сондай бір заңдар қабылдап, халыққа кәдімгі ипотекалық жүйе құрып береді. Тіпті 1793 жылдың 17 шілдесінде Яковшілер қабылдаған маңызды бір декрет бар. Оның мәні барлық феодалдық алым-салықтар толық ешқандай өтеусіз жойылды. Яғни енді болды, халық салық төлемейді, налогтан босатылды. Бұл әрине халық үшін қуанышты жағдай болды. Сөйтіп келіп жаңа конституция қабылдайды, ол бойынша республика бір ғана палаталы жиналыстан тұратын болды. Және Франция тарихына ең алғаш демократия орнады, яғни адамдардың құқықтары мен еркіндіктері жария етілді. Сөйтіп 21 жасқа толған әрбір француз ер азаматы сайлауға қатыса алатын болды. Бірақ дегенмен халықтың жағдайы оңалғанмен ол тек көзбояушылық қана болып қалды. Яковшілер диктатура орнатты, халықтың қысымымен жалпыға ортақ максимум туралы заң қабылдайды. Тіпті Робеспьер өзінің қасындағы мынау Маратты өлтіру үшін өтірік оған подставление еткен болатын. Сөйтіп сенімсіздер туралы заң қабылдайды. Айтады, мынау Марат біздің мемлекеттік құпияны жауларымыз Австрия мен Пруссияға сатып жатыр деген айыппен революциялық комитеттерге тапсырма береді. Мынандай бір сенімсіз адамдар бар деп тізімін тапсырады да, соларды тұтқындап кел деп жаңағыда айтқан екен да. Енді осы кез айтатын бір екі термин сөз бар. Коммуна дегеніміз ол өзін өзі басқаратын қала. Ал лаңкестік деген ол терроризм, яғни қорқыту, қарсыласты күшпен басып жаншу дейтін саясат.
сөйтіп мынау Робеспьер сенімсіз деп таныған Жак Ру, Жан Вален тұтқындайды, олар елде лаңкестік жүргізіп жатыр деп айыптайды. Иә, сосын мынау Мараттың тоже көзін құртқан екен. Шарлотта Корда дейтін дворян қызын киллер ретінде жалдап, Мараттың душ қабылдап жатқан жерінен барып, жаңағыдай өлтіріп кеткен болатын. Сөйтіп билік тек Робеспьердің жақтаушыларынан ғана қалды. Сол кезде Д'Антон дейтін оның қасындағы серігі кешірімпаздар деп аталатын арнайы революциялық диктатура тәртібін тезірек жоюға тырысатын топ құрған болатын. Иә, бірақ сол уақытта уже Яковлевшілер билігінің диктатураға ұласқанын көрген Шамет пен Эбер есімді тұлғалар не істейді? Яковлевшілер партиясының қарсыласы болып шығады. Олардың кезінде Яковлевшілер блогы таратылып кетті 94 жылдары міне. Сөйтіп Робеспьер мен оның жақтастары өлтірілген болатын оқушылар. Жақсы. Енді осы Яковлевшілер билігі қалай құлайды? Француз революциясының өрлеуі дәл солай тоқтатылады. Иә, ұбт-да дәл осындай сұрақ бар. Яковлевшілер диктатурасының құлауымен конвенттің жаңа құрамы құрылады, оны термидорлық деп атайды. Иә, жаңа Яковлевшілердің бүкіл заңын, заңнамасын барлығын жойып, билікті енді директория деп аталатын 5 адамнан тұратын билік алған екен. Бірақ ол кезең ең бір тұрақсыз, жаңағыдай әлсіз кезеңдердің бірі. Ал француз мәдениеті қандай болды? Иә, Еуропада революция болды, Францияның өнері жаңа сатыға көтерілді. Сол өнер, сәулет мүсін өнеріндегі негізгі бағыт классика болған екен, классицизм бағыты. Сөйтіп мынау француздарда революция барысында өздерінің тарихи әндері, патриоттық әскери әндері халық алаңдарында көрініс тапты. Иә, жаңа мейрамдар, жаңа салттар пайда болды, тіпті жаңа күнтізбе қалыптасқан. Жаңа монархия жойылғанымен республика құрылды ғой. Сол сәттен бастап жаңа күнтізбе қабылданған. Жалпы мына Яковлевшілердің жақсы жақтары да бар, себебі олар халыққа білім алуды жаңағыдай ерекше назар аударды. Білім алуына ерекше көңіл бөлді. Яғни жаппай тегін бастауыш білім беру туралы заң енгізеді. Жақсы. Осындай жоғары білім беретін мәдени маңызды мекемелер құрды. Тіпті олардың кезінде білесіздер, мынау ең әлемдегі танымал мұражай Лувр, Лувр мұражайы халыққа ашылған болатын. Бүкіл келіп, емін-еркін ішінде суреттерді, мүсіндерді көре алады. Сонда Францияда діннің орнына ақылға табыну, яғни ағартушылық ісі ерекше қолға алынды. Осылай біз революцияның маңызын айтып қорытындылаймыз. Негізгі қорытындылары: монархия жойылды, абсолюттік монархия, капитализм жаңағыдай жасалды, буржуазиялық қоғам нығайып, алым салықтар жойылды. Яғни Францияда демократия орнықты, азаматтық қоғам, құқықтық мемлекеттер орнаған екен. Оқушылар, егер сіздерге тақырып түсінікті болса, достарыңызбен бөлісіңіздер. Алдағы уақытта тағы да осындай қызықты тақырыптармен, ұбт-да келетін маңызды тақырыптармен бөлісетін боламыз. Каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, комментарий жазып қалдырыңыз. Сау болыңыздар.